Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Шасанқызы сурда аудармада әртесім Шырын Қожбанова. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Монголия Республикасына 2 күндік мемлекеттік сапармен барды деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Қазақ лидері Монголия басшысы Ухнаагин Хурлсухтың шақырумен келіп отыр. Улан-Батыр әуежайында еліміздің делегациясын Монголияның сыртқы істер министрі күтіп алды. Қазақстан президенті мен делегациясының құрметіне салтанат қарауылы сап түседі. Қазақстан мен Монголия арасында тікелей шекара болмағанымен мәдени-тарихи байланыстар тереңнен тамыр тартады. Мұны қос елдің қайраткерлері де қуаттайды. Қазақ халқы сияқты монғол жұрты да көшпелі өркениеттің мұрасын берік сақтаған ел. Ұлан-Батырдан Берік Дүйсенбай баяндайды. Айта кету керек, бұл 2008 жылдан бері мемлекет басшысы деңгейінде Монголияға жасалған екінші сапар. Қасым Жомарт Тоқаев Монголия президентінің шақыруымен келді. Оған ресми Ұлан-Батыр тарабы мүдделі. Для бизнеса Монголии очень стратегически важно. Монголия бизнес үшін Қазақстан мен арадағы байланысты жандандыру стратегиялық маңызды міндет. Біз Қытай мен Ресеймен шектесеміз. Одан кейін географиялық тұрғыдан ең жақын мемлекет Қазақстан. Тарихи мәдени жақындығымыз өз алдында. Соңғы 15 жылда екі ел кәсіпкерлерінің белсенділігі төмендей бастағанын сезіледі, бірақ Қазақ елмен бизнес байланысты қайта қарап, ықпалдастықты жаңа деңгейге шығаратын уақыт келді деп есептейміз. Енді Монголия елі, мұндағы жұрттың тыныс-тіршілігі туралы аз кем айтсақ. Монгол мемлекетінің астанасы Улан-Батырда кешегімен бүгінгі күн тоғысқан. 1,5 миллион тұрғыны бар шаһарда заманауи мегаполистің тіршілігі қайнағаныменен, қала шетінде көшпелі тұрмыста сақталған. Мұнда кейбір отбасылар жыл 12 ай киіз үйлерде тұра береді. Қош келдіңіздер. Біздің монғолдың салтында сырттан келген адамды үйге шақыру шарт. Үйге кіріңіздер. 55 жастағы Баярма ханым Өвірхангай Баянгол өлкесінің тумасы. Соңғы 20 жылда отбасымен ел астанасында тұрады. Бірақ тұрағы осы киіз үй. Киіз үйде қысы жазы тұрамыз, қала іргемізде. Жазда салқын, қыста жылы. Пешіміз көмірмен жанат, тоқта келіп тұр. Тас үйден көрі осы жайлы бізге. Таудың етегі. Қазір кішкене аяғын бастырмай жүр. Бұрын жанымыздағы жотаның басына түсіп шығатынымын. Жермесен Эххат деп аталады ол төбе. Жүкті ана деген мағына береді. Бұл жерге туристер көп келеді. Біз сияқты бірнеше түтін бар осында. Жалпы Улан-Батырда киіз үйде тұра беру қалыпты дүние. Баярма ханым қазақ халқы да көшпенділердің ұрпағы екенін аздап біледі екен. Улан-Батыр көшесінде тұрғындардан Қазақстан жайлы не білетіндіктерін сұрадық. Қазақстан туралы аз кем білемін. Жаңа астана салды қателеспесем, өте әдемі, жаңа қала деп естідім. Мен Қазақстанның табиғаты өте әсем, адамдар кеңпейіл, бізге ұқсайды деп естідім. Жалпы бір рет болсын барсам деген ниетім бар. Жақсы келдіңіздер ме? Қош келдіңіздер. Қазақстан да Шыңғыс ханды қатты құрметтейді деп естігем. Қателеспесем, Жошы хан сіздердің жерлеріңізде жерленген. Жошы хан тарихи романның авторы, еліміздегі белгілі жазушы Ұларбек Дәлей. Монғол халқы дәл қазақ сияқты, киіз туырлықты көшпелі жұрт болғандықтан, екі елдің жақындасуына тарихи себеп алғышарт болуы тиіс деп санайды. Біздің ортамызды дін және дінге байланысты қалыптасқан кейбір салт-саналарға ғана бөліп тұрғанымен, біздің тегіміз, тамырымыз, мінезіміз, ұлттық болмысымыз көп жағынан ұқсас біз. Монғолиямен Қазақстан енді мынау бергі тарихты екі бөлінгені болмаса, арғы қағанаттар кезінен қайбір тарихты қарасаңыз да кешегі Шыңғыс хан ғана емес, одан ары бір тұтас ел болып келдік. Монғолия елінің парламентінде екі шақырылымда депутат болған қандасымыз Баянөлгейден шыққан бизнесмен Мұрат Дәкей Монғолияның азаматы ретінде осы пікірді құптайды. Біздің енді мына Орхунның ары қарай мына күлтөген белге хандардың тірі тарихы тұр. Ал Қазақстанда жаңағы жошы мемлекет тұрғандағы енді жошы ұлыс деп айтады, жошы ұлыс кезіндегі бүгінге дейін зират сақталуы. Сонда қандай бір күш бұл көшпелілердің өзінің сақтап тұрған бір қуаты болғандығын білдеді. Сондықтан біздің мына үлкен мемлекеттік арадағы қатынасты өте жақсартуымыз керек. Тарихта бәрі мұғыл деп айтылып келген болмаса, бүгінгі қазақтың тайпалары бірге болды. Енді мына келіп жатқан осы жолғы істің ары қарай көп нәрсе жалғасады. Екі ел арасындағы дипломатиялық байланыс 1992 жылы орнады. 30 жылдан аса уақытта 60-тан астам екі жақты келісімдер мен құжаттарға қол қойылған. Екі ел арасындағы сауда-саттық 2023 жылы 133 миллион долларды құраса, биыл жыл басынан бері 6 айдағы алыс-беріс 84 миллион долларға жетіп отыр.
Пәтерлер мен тұрғын жайларға экологиялық таза жылыту қондырғыларын қойып жүрген Қазақстан азаматы Айбол Гүнзубек Монголиядағы кәсібін былтыр бастаған. Жаңа технология көмір пештерінсіз тоқтан қуат алатын арнай қондырғы арқылы суды жылытады. Үй жайдың ішіне жылу береді. Әкеліп жатқан продукциямыз халықтың жағдайына байланысты өте қол тиімді бағаға қазір шығарып жатырмыз. Қазіргі жағдайда 5000 семья, монғол семьясына жылулық, жылы суды кіргізіп жатырмыз. Ол кісілер бұрын болғанда көмірмен ыстық су жылтатын, көмірмен жылулық алатын. Қазіргі жағдайда біздің продукциямен істегенде жалпы қиыншылық мәселелерін нақтылы шештік. Қазақстан болады ИГОВ деп бар, осы жерде болғанда И Монголия деп бар. Ой екеу бірге опыттары ауыстырғанда жақсы болады деп мен көрем. Қасым Жомарт Тоқаев екі күндік сапармен келгенін айта кетейін. Күн тәртібінде осы елдің басшысы Охнаген Хурылсықпен екі жақты және кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізіледі деп күтілуде. Оннан астам маңызды құжатқа қол қойылу мүмкін деген болжам бар. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Ділмұрат Сейдіханов. Президент телерадио кешенінің көмегімен Улан-Батыр, Монголиядан. Қаржылық мониторинг агенттігі Біріккен Араб Әмірліктерімен заңсыз шығарылған капиталды қайтару бойынша ынтымақтастықты жалғастырады. Хамид Әл-Зайби бастаған кірістерді жылыстату және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл жөніндегі атқарушы офис делегациясы елімізге келді. Тараптар ұлттық тәуекелдерді бағалау процестерін цифрландыру және виртуалды активтерді заңсыз пайдалануды анықтау әдістері туралы пікір алмасты. Кездесуге қатысушылар ведомствоаралық өзара іс-қимылдың жоғары деңгейін атап өтті. Ал мемлекетке қайтарылған активтер есебінен Алматыда заманауи мәдениет орталығы салынады. Бұл туралы бас прокуратураның активтерді қайтару жөніндегі комитеті хабарлады. Ғимараттың шаршы метрін 3000-нан асыру көзделген. Онда арнайы залдар мен әмбебап көрме алаңдары, білім беру мен демалыс орындары қарастырылады. Сондай-ақ қайтарылған активтер есебінен Шымкентте мұқтаж отбасыларды одан әрі қамтамасыз ету үшін көп қабатты тұрғын үй құрылысы басталады. Жалпы 12 миллиард теңгеге осындай әлеуметтік жобаларды іске асыру жоспарланып отыр. Бұған дейін мемлекет басшысы мемлекетке қайтарылған қаражаттар әлеуметтік мәдени нысандарды салуға жұмсалуға жеттігін айтқан еді. Шымкентте қала көшелерін жарықтандыруға бөлінген 6 миллиардтан астам қаражат тиімсіз жұмсалғаны анықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдерінің талдау қорытындысына сәйкес мемлекеттік сатып алу конкурстарында бәсекелестік заңнамасы өрескел бұзылып, тауар бағасы бірнеше есе қымбаттатылған. Ол үшін тапсырыс берушілер тарапынан конкурстық рәсімге негізсіз шарттар енгізілген. Яғни бағаналар мен жарықшамдарды жеткізуші мекемелерден өндірістік базаның болуы талап етіліп, кіші кәсіпкерлік субъектілерінің тендерге қатысу құқы шектелген. Сәйкесінше кейбір кәсіпкерлер нарықта үстемдік құрғаны белгілі болды. Осыған қатысты бес ауданның әкімдігіне мемлекеттік сатып алу шарттарының күшін жоюға нұсқау беріліп, бюджетке 2,5 миллиард теңге кері қайтарылды. Это же конкурсная процедура. Бұл конкурсқа ондаған компания қатысалады. Сәйкесінше бәсекелестік алаң қалыптасып, баға төмендеу керек. Бірақ осындай шектеулер кейбір кәсіпкерлерге кедергісін келтіріп, конкурсқа қатысудан шеттетіліп қалады. Сондықтан нарықта 1-2 компания ғана үстемдік құрған. Ақмола облысында 588 өңір тұрғыны мен кәсіпкердің құқығы қорғалды. Мемлекеттік қызмет істері департаментіне субсидия бойынша және тиісті жер телімін ала алмау тұрғын үйлерді жекешелендіруге қатысты бірқатар шағым түскен. Құзырлы орган өкілдері азаматтардың уәжін тыңдап растады. Нәтижесінде 4 шаруаға 110 миллион теңгеден астам субсидия төленді. Ал 47 азаматқа қажетті жер телімі берілді. Осы ретте 38 әкімшілік іс қозғалып, 35 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Мемлекеттік көрсетілетін қызметтер саласындағы заңнаманың ең үлкен жаңашылдықтарының бірі, ол шағымды күтпей-ақ жаңағы қашықтықтан бақылау жүргізу арқылы қызмет алушылардың құқықтарын қамтамасыз ету. Мысалға, ондай қызмет нәтижесінде сондай бақылау түрінің арқасында 517 қызмет алушының құқықтары қорғалғаннан кейін, ол жаңағы көбінесе жер қатынастары саласында. Экс-министр Қуандық Бишімбаевтың жазасын жеңілдетуді ұсынып, оның анасымен кездескен Людмила Грачева 10 жылға сотталды. Ол 100 миллион теңге пара сұраған. Қылмыстық іске қатысты Астанада өткен сот отырысында осындай үкім шықты. Алқабилер соты әйелді аса ірі көлемдегі алаяқтық және ірі көлемде пара беру, араңдату баптары бойынша кінәлі деп таныды.
соңғы сөзінде сотталушы кінәсін мойындамады және алқабилерден өзін ақтауды сұрады. Бірақ сот Людмила Грачеваны 10 жылға бас бостандығынан айырды. Жылу беру маусымындағы олқылықтар үшін Саран қаласының әкімі Еркін Баулықов пен Қарағанды облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының башысы Тілектес Досаев қатаң сөгіс алды. Сондай-ақ облыс әкімінің бірінші орынбасары Азамат Тайжановқа ескерту берілді. Қазір Саран қаласында жағдай тұрақталған. Аулалардағы желілік қазандықтар штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Отын қоры жеткілікті. Еске салсақ, Саран қаласында құрылысы 10 жылға созылған жаңа жылу орталығы биыл пайдалануға берілген еді. Ол қаладағы 168 көпқабатты үй мен әлеуметтік нысандарды жылумен қамтамасыз етуі тиіс болатын. Алайда жылу беру маусымы басталмай жатып, орталық қазандық істен шықты. Осыған байланысты үйлер уақытша ескі желілік қазандықтарға қайта қосылған болатын. Саран қаласының әкімі мен энергетика басқармасының басшысына қатаң сөгіс түрінде тәртіп жаза берілсін. Ал енді мен бірінші орынбасарыма бақылауды күшейтпеген үшін ескерту түрінде тәртіп жаза берілді. Құрметті әріптестер, қыс мезгілінде сапалы жылумен қамтамасыз ету міндеті біз үшін басым және басым жұмыс екенін тағы да еске салғым келеді. Сондықтан әкімдер бұл бағытта тұрақты жұмыс жүргізу тиіс. Ал Атырауда ойын-сауық орталығындағы өртке қатысты сотқа дейінгі тергеу тексеру басталды. Алдын ала болжам бойынша өрт тоқ желісінің қысқа тұйықталуынан болған. Нақты себебін анықтау үшін қазір облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тексеріс жүргізіп жатыр. Ойын-сауық орталығында 94 кәсіпкерлік нысан бар. Жауаптылардың сөзінше, қызыл жалын орталықтың екінші қабатында орналасқан балалар дүкенін ғана шарпыған. Қалған сауда нүктелері өртенбеген. Қызыл жалының нақты аумағы 688 шаршы метр. Әзірге кешен жұмысы тоқтап тұр. Айта кетейік, ойын-сауық орталығына өрт қауіпсіздігіне қатысты тексеру жұмыстары соңғы рет 2019 жылы жүргізілген. 2019 жылы жүргізілген соңғы тексеріс. Тамыз айында жүргізілген. Сонымен қатар мына қазіргі уақытта мораторий жарияланды ғой, мына кәсіпкерлік субъектісінің бәріне. Соған сәйкес тексерістер қысқартылған, тексеріс жүргізілмеген. Үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл қауіпсіз сауда акциясы бойынша министр тапсырмасымен біздер үгіт-насихат жұмыстарын, түсіндіру жұмыстарын, опрос толықтай үгіт-насихатшылар жүріп жатыр бұлар. Все арендаторы, в том числе и бутики, и островки. Орталықты қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталғанша кәсіпкерлер орнақы төлеуден босатылады. Өрттің нақты себебі анықталғаннан кейін қосымша көмек жайын ойластырамыз. Әзірге нақты ештеңе айта алмаймын. Біз кәсіпкерлерге өрт қауіпсіздігі туралы үнемі ескерту жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Кәсіпкерлермен сауда орталығы сақтандырылған. Дегенмен өтемақы төлеу мәселесі құзырлы органдардың шешіміне байланысты. Елде соңғы 9 айда 8 мыңға жуық өрт оқиғасы тіркелді. Оның 351-і сауда орындарында болған. Дегенмен былтырғыға сәйкес кезеңмен салыстырғанда көрсеткіш 5%-ға төмендеді. Өкінішке қарай адам шығыны бар. Тосыннан қызыл жалын шарпуының негізгі себептерінің бірі азаматтардың бір уақытта бірнеше жоғары қуатты құрылғыларды қосуы. Сәйкесінше электр желісіне шамадан тыс жүк түседі. Сондай-ақ мұржаларды күйден тазаламайды. Бұған қоса балалардың әрекетін бақыламай отпен ойнауына жол беріп жатады. Осы орайда мамандар тілсіз жаудан абай болуға және өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтауға шақырып отыр. Ал әлемде жыл сайын орман өртінен 12 мың адам ажал құшады. Ғалымдар осындай жан түршігерлік мәліметті жариялады. Ақшта тілсіз жау өршіп, үлкен қауіп төндіріп тұр. Толырақ алдақ топтамада. Ақштың Массачусетс штатының Милбери қаласының маңындағы орманнан өрт шықты. Табиғи апаттан қазірдің өзінде бір әйел адам көз жұмған. Тілсіз жау жаңа Англия аймағына да қауіп төндіріп тұр. Өрт сөндірушілерге құрғақ ауа мен екпінді жел кедергі жасауда. От 24 гектар аумақты жалмап үлгерген. Мамандар ормандағы өрт бұдан да қатты өршуі мүмкін деп ескертті. Әлемде ормандағы өрттің қаупі күшеймесе сейілмек емес. Британиялық The Guardian басылымы тілсіз жау жыл сайын 12 мың адамның өмірін қияды деп дабыл қақты. Бұған табиғат және климат өзгерісі ғылыми журналында жарияланған зерттеу себеп болған. Ғаламдық жылыну салдарынан орманда от жиі тұтанады дейді мамандар. 2003 пен 2019 жылдар аралығында өртенген жасыл желек аумағы 16%-ға көбейген.
Бразилиялықтар ормандағы өртпен күресудің жолын қарастырып жатыр. Сан-Паулуда белсенді суретші 11 қабатты зәулім үйдің тұтас қабырғасына мурал салды. Ол ормандағы өрттен қалған күлді пайдаланған. Бұл муралды салуға ормандағы өрттен қалған күлдің қалдығы пайдаланылды. Қазір біздің елде тіпті бүкіл әлемде қоршаған ортаны құртуға қатысты ауыр қылмыстар жасалып жатыр. Муралдың биіктігі 30 метрден асады, ені 48 метр. Орманды өрттен сақтаңдар деп алыстан ат ойлап тұрады. Ернат Рахметолла, 24 кезет. Израильдің әскери күштері Ливанның оңтүстік аймақтарын шабуылдауды тоқтатар емес. Өткен демалыс күндері еврей армиясының атқылауынан 21 адам қаза тапқан, 20-дан астам азамат жарақат алды. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Өз кезегінде Хезболла қозғалысы Израильдің Хайфа қаласының солтүстігінде орналасқан әскери кәсіпорынға зымыран ұшырғанын мәлімдеді. Ол тұрғын үйге түсіп, бірнеше көлікке зақым келтірген. Палестиналық Хамас қозғалысы Газа секторындағы атысты тоқтату мәселесі бойынша Ливанды Хезболламен күш біріктірмек. Ондағы мақсат Израиль мен анклавтағы қақтығысты бейбіт жолмен реттеу. Бұл туралы Әл-Арабия телеарнасы Хамас қозғалысындағы дереккөзге сілтеме жасап хабарлады. Оның ақпары бойынша палестиналық қозғалыс атысты тоқтату туралы ішінара келісім емес, жан жақты мәмілеге келуге қол жеткізуге тырысады. Бұған дейін Хезболла қозғалысын Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің қарарын орындауға дайын екені хабарланған болатын. Ливияда құрғақшылықтың өршуіне байланысты жергілікті экологиялық топ Әл-Негаз орманында жаппай ағаш отырғызу науқанын бастады. Себебі кейінгі кезде елдегі жасыл желек айтарлықтай азайып қалған. Табиғат жанашырларының айтуынша оған орманды заңсыз кесу мен құрғақшылық себеп. Соның кесірінен біразы қурап қалған. Орман алқаптарын қалпына келтіру ісіне волонтерлерден бөлек оқушылар мен олардың ата-аналары да тартылған. Олардың көмегімен бүгінге дейін ондаған гектар жерге ағаш отырғызылыпты. Қытайда Трайме тайфуны ойран салып жатыр. Көршілдің оңтүстігінде бүтін бір қала мен аралдың халқы эвакуацияланды. 10 мыңдаған кеме жағаға шығарылды. Әуемен теміржол рейстері кейінге шегеріліп, жолдарда қозғалыс шектелді. Жойқын дауыл жолындағының бәрін жайпап барады. Трами биылдыққа Қытайда соққан 20-шы тайфун. Жойқын дауыл сағатына 120 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Теңіз дауылы Хайнань провинциясының тұрғындарының өміріне қауіп төндірді. Жергілікті билік Санша шаһарының халқын түгел эвакуациялады. Сонымен қатар Сиша аралының тұрғындары да қауіпсіз жаққа көшірілді. Жаппай көшіруге тура келді. Ең бастысы қауіпсіздік. Біздің аралда мұндай жағдайда жедел әрекет ету тәжірибесі қалыптасқан. Дауыл алдағы күндері күшейе түседі деген мәлімет бар. Тұрғындар мен балықшыларды мектеп жатақханаларға орналастырдық. Қауіпсіз елгенше осында тұрақтайды. Тайфуннан су деңгейі көтеріліп, бірқатар қала көшелерін шайып кетті. Нөсер жауын елді әбігерге салды. Кемелер жағаға шығарылып, 50 мыңнан астам балықшы қауіпсіз жерге жеткізілді. Хайкоуға қатынайтын жүрдек пойыздар тоқтап қалды. Қаладағы бірнеше порт жұмысын тоқтатты. Су қоймалары күндіз түні бақылана бастады. Мониторингке сәйкес Трами елдің батысына қарай жылжиды. Қазір тайфун Хайнань мен Сиша аралдарының ортасында айналып соғып тұр. Алдағы күндері екпіні арта түседі. Аймақта қауіптің ең жоғары қызыл деңгейі жарияланды. Байланыс үзіліп, жарық ажыратылды. Қазір табиғи апаттан келген шығын көлемін есептеу шаралары ішінара басталды. Руслан Бақтыбекұлы, Мадияр Ерсайын, 24 кезет, Қытай Халық Республикасынан. Жапонияда инфляция ең төменгі деңгейге жетті. Жылдам кеспе сататын мекемелер өнім тапшылығы мен электроэнергиясы жалақы бағасының өсуіне байланысты. Бірінен соң бірі жабылуда. Жапондардың негізгі тағамы рамен индексі туралы тілшіміз айтып береді. Жапонияда осыдан 10 жыл бұрын рамионды тыйынға тағам деп атаған. Ол кезде бір кісілік рамион 500 йенге саудаланды. Содан бері өнім бағасы 3 есе өсті. Оған қажетті ет, күріш, көкөніс, май мен соя соусының құны да қымбаттап кетті. Электроэнергиясы өсіп, қызметкерлердің айлығы шайлығынан артылмай қалды. Токио мейрамханасының қожайыны Тайсей Хикаге шығындарын жабу үшін рамион құнын 1250 йенге көтеріп жіберді. Бірақ жылдам кеспе үшін бұл баға тым қымбат дейді жергілікті жұрт.
Етпен сорпа арналған сүйектің құны сіз қай бөлігін сатып алғаныңызға байланысы саудаланады. Біз қолданатын өнім тым қымбаттап кетті. Сол себепті бағаны көтеруге тура келді. Бастапқыда біз күрішті тегін бердік. Қазір оны сатуға тура келеді. Өйткені құны екі есе өсті. Арзан әрі дәмді рамен сату қиынға соғып тұр. Кеспеге шошқа етін қосуды сұнғанымда баға сүнемі 1000 йенге шығады. Қымбат болғанына қарамастан солай тапсырыс беремін. Өйткені етсіз рамен дәмсіз болады. Жақында кеспенің оны 2000 йенге көтерілсе таңғалмаймын. Кейбір қоғамдық тамақтану орындары абыройына нұқсан келуі және тұтынушыларынан айырылудан қорықпай тағам бағасын көтерген. Нәтижесінде Жапониядағы рамен сататын 50 нүкте өзін банкрот деп жариялады. Сарапшылар мұны нарыққа бейімделе алмаған кәсібиелерінің сазға отыруы дейді. Мейрамханалар тауармен қызмет ұсынатын басқа кәсіп түрлері сияқты шығындарын баға көтеру арқылы жабады. Өнімнің сапасы жақсы болса, сауда көлемі өсуі мүмкін. Ал табысы жоғары компаниялар жақсы жалақы төлеу арқылы құнды қызметкерлерін ұстап қала алады. Сонымен қатар жаңа кадрлар тартады. Қымбатшылыққа үйреніп кеттім. Мәселен, қазір 1000 йенге арзан рамёнды еш жерден таппайсыз. Көптеген нүктелер жабылып қалғанын білем. Бірақ мен бұл тағамды дәмді дайындайтын жерлер әрі қарай да жұмыс істей берген қалаймын. Сондықтан жақсы рамён үшін 1000 йеннен артық төлеуге дайынмын. Маусым айында Жапон иенінің 1 долларға шаққандағы бағасы 160-қа жетті. Бұл 38 жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Кейінгі 3 айда ұлттық валюта 10% нығайды. Бұдан кейінгі иен бағамы соңғы 17 жылда тұңғыш рет пайыздық мөлшерлемені көтерген орталық банктің саясатына тікелей байланысты. Сонымен қатар ақштағы президент сайлауының да әсері мол. Әсия Нұрлыбаева, Тамерлан Ким, 24 KZ. Кейінгі 20 жылда атмосферадағы парникті газ концентрациясы адамзат тарихында болмаған деңгейге жетті. Біріккен ұлттар ұйымының ауа райын бақылау мекемесі жуырда осындай дерекпен бөлісті. Мамандардың айтуынша былтыр көмірқышқыл газының шығарындылары рекордтық деңгейге жеткен. Мұндай көрсеткіш соңғы рет 3 миллион жыл бұрын болған көрінеді. Жағдайдың күрт нашарлануына әлем елдерінде жиілеп кеткен орман өрттері себеп болуы мүмкін дейді аталған ұйым өкілдері. Айта кетейін, қазір ауадағы CO2 концентрациясы индустриалды дәуірге дейінгі көрсеткіштен 51% жоғары. Ал метан көлемі 1750 жылдан бері 165% артқан. Қазақ газ өңдеу зауыты Маңғыстау облысына тәуліктік сұйық отын бөлу жүктемесін 150 тоннаға дейін ұлғайтты. Бұл туралы елдің энергетика министрлігі хабарлады. Соңғы тәулікте автогаз құю бекеттерінде көлік кезегі көбейген болатын. Мамандары жағдайды Атыраудағы мұнай өңдейтін кәсіпорында өткен айдан бері жоспарлы жөндеу жұмыстарының жасалуымен байланыстырады. Қазір аймақта әр 10 көліктің 8-і газбен жүреді. Сұйытылған отынға ай сайынғы сұраныс 18 мың тоннаны құрайды. Соның 16 мың тоннасын жаңа өзендегі зауыт өндіреді. Қалғаны көрші өңірден тасымалданады. Бұл мәселе облыс әкімдігінің бақылауында. Бұл күнделікті бізде сұйытылған мұнай газды тасымалдау, сонымен жаңағы заправкалардағы кезектілікті монитор жасап отырмыз. Жағдай қазақстанда бір қалыпты. Солтүстік Қазақстан облысында да автогаз тапшы. Қазір өңірдегі жанармай құю бекеттерінде көгілдір отын талонмен ғана сатылады. Кей жерлерде ол да жоқ. Мәселе қашан шешіледі? Оны жергілікті билік өкілдерінен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы сұрап білді. Солтүстік Қазақстан облысында көлігін көгілдір отынмен оталдыратын жүргізушілер көшелерді кезіп бекеттерді жағалап жүр. Өңірде газ қат. Солтүстік Қазақстан облысында 100-ден аса газ құю станциясы жұмыс істейді. Қазір қайда барсаңда осындай көрініс, көгілдір отын талонмен ғана сатылады. Жүргізушілердің айтуынша, қазір талонды да табу қиын, сондықтан бәрі қайтадан бензинге ауысты, бірақ оның өзінде кей жерлерде ақшаға құя алмайсың. Газ уже үшінші апта жоқ, кей жерде болады, кей жерде жоқ. Бензинмен жүрміз. Бензиндерде уже паталоннан болады. Міне, кеше екі заправкаға соқтым, тоже паталоннан дейді бензин. Бағаны көтерейін деп тұрған шығар, солай деп ойлаймын өзім ойым мен. Мамандар көгілдір отынның тапшылығын жылыту маусымы және орақ науқанымен байланыстырып отыр. Биыл ылғалды бидайды кептіру үшін элеваторларға көп газ кетті дейді олар. Оның үстіне Ақтөбедегі мұнай өңдеу зауыты жөндеуге жабылып қалған. Сондықтан жергілікті билік өкілдері тиісті министрлікке хат жолдады.
Направлена заявка Министерства энергетики. Облыс аумағында 17 газбен жабдықтаушы үйім көгілдір отын сатумен айналысады. Бүгінде 503,5 тонна қорымыз бар. Шамамен 1300 тонна газ жолда келе жатыр. Осы аптаның ішінде газ станцияға келе бастайды. Және газбен жабдықтаушы үйімдар газды жөнелтеді. Солтүстік Қазақстан облысында айына 6000 тонна газ жағылады. Ал баллон мен сатылатын көгілдір отынға тапшылық жоқ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 кейзет. Бұдан былай оңтүстік Торғай және Шу Сарысу кеніштерінде тың технологиялар пайда болады. Жаңа кен орындарының тереңдігі 5000 метрден асады. Қызылордада геологиялық барлау және мұнай өндіруді арттыру тақырыбына арналған семинарда осы мәселелер талқыланды. Мұнайгаз саласындағы мәселелерді талқылау алаңы ретінде Қызылорда облысының таңдалуы кездейсоқ емес. Өңірде 2013 жылы 11 миллион тонна қара алтын өндірілсе, былтыр 4 миллион тоннаға жуықтады. Биыл тағы 3%-ға азаяды деген болжам бар. Көмірсутек қорын толықтыру үшін әлемдік озық технологияны пайдалану маңызды дейді Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Асхат Хасенов. Ұлттық компания осы өзіміздің серіктестігімізді CNPC мекемесін осы өңірге шақырып, жаңа технологияларды енгізіп, бүкіл жаңа технологияларды пайдаланып, оңтүстік Торғай және Шу Сарысу бассейнін біз зерттеуі қажет, біздің сондай өзіміз тұжырымдығымыз, өзіміз ұстанымыз бар. Оңтүстік Торғай алабындағы мұнай қоры 3,2 миллиард тонна деп болжанып отыр. Биыл Қазмұнайгаз Торғай палеозой учаскесінде 5,5 метр тереңдікке дейін ұңғыма бұрғылауды бастады. Бұрын аймақта дәл осындай тереңдікте ұңғыма болған емес дейді мамандар. Семинар барысында Қызылорда облысының әкімдігі, энергетика министрлігі және Қазгермұнай біріккен кәсіпорны инвестициялық жобаны іске асыру туралы меморандумға қол қойды. Сұйытылған мұнайгазды қолданып жатқан автокөліктердің саны ұлғайып келеді. Былтырғы 200-300% өсіп келе жатыр. Тапшылық болдырмау мақсатында осында жұмыс жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар Қазмұнайгаз бен қытайлық CNODC компаниясы бірлесіп геологиялық зерттеу жүргізуге келісті. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Бәйділдаев, Қызылорда, 24 кейзет. Қарағандыдағы Касенга шахтасындағы апаттан кейін бір жыл өтті. Бүгін қаза тапқан 46 кеншіні туыстары мен әріптестері еске алып ескерткішке гүл шоғын қойды. Қазір бұл шахтада 1300-ге жуық кенші еңбек етеді. Қосымша жұмысшылар қабылданып жатыр. Кеніштің жұмысы толық қалпына келтіріліп, апат болған лава оқшауланды. Жаңа инвестор қауіпсіздік мәселесіне қомақты қаражат бөлді. Биылдан бастап жер астындағы жұмысшыларды бақылау үшін позициялау жүйесі іске қосылды. Алдын ала метаннан тазартудың тың технологиясы енгізілді, дейді бас инженердің міндетін атқарушы Андрей Бойко. Коллектив шахты восстановил. Шахтаны қалпына келтіру жұмыстары толық аяқталды. Көмір өндіру үздіксіз жүріп жатыр. Жылдық жоспар кестеге сай орындалып жатыр. Дегенмен өндірістегі қауіпсіздік басты назарда. Қарағандыда 1000-ға жуық жеке үйге өртке қарсы дабыл құрылғысы орнатылды. Улы газды анықтайтын қондырғылар тұрмысы төмен отбасыларға тегін қойылды. Сонымен қатар төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері пештердің жылыту маусымына дайындығын тексеріп, мұржаларын тазартып берді. Жылыту жүйелерімен қондырғыларын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігін сақтау өте маңызды. Өкінішке қарай тілсіз жаудың алдын алу ережелеріне мән бермейтіндер көп. Осы ретте төтенше жағдайлар департаменті тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, үйлерді аралап шықты. Өрт ол тілсіз жау айтып келмейді. Жаңағы димоходтарды, пештердің мұржаларын тазаламаса, от жағу маусымында үйдің пештерін дайындамаса, балаларды қараусыз қалдырса, балаларды сіркемен ойнауға және де жаңағы балаларға от жағуға рұқсат беретін болса, ол төтенше жағдайға алып келуі мүмкін. Соған байланысты біз осындай үлкен акция жүргізіп жатырмыз. Құтқарушылар жалғыз тұратын зейнеткерлер, көп балалы және тұрмысы төмен отбасылардың үйлеріндегі түтін мұржаларын тазалап, пештердің жарамдылығын тексерді. Өртке қарсы датчиктер орнатты. Қондырғы ауа құрамында улы газдың концентрациясы артқанда дабыл қағу арқылы үй иелеріне белгі береді. Осындай көмекке ие болғандардың бірі зейнеткер Наталья Ермош. Уголь же бывает разный. Көмірдің күлі көп шығады. Пештің мұржасы үнемі бітеліп қалады. Оны тазалауға шамам келмейді. Осылай келіп, бәрін тазалап, дабыл құрылғысын орнатып жатқандар дұрыс болды. Қауіпсіздікті сақтау керек. Өткен жылу беру маусымында Қарағанды облысында үйлерде 200-ден астам өрт тіркелді. 23 адам көз жұмды. Құтқарушылар тұрғындарды қауіпсіздік ережелерімен барынша хабардар ету үшін осындай акцияларды апта сайын өткізбек. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезет.
Павлодар облысында мемлекеттік қызметшілер жетіспейді. Маман тапшылығы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында, құрылыс пен сәулет және жер қатынастары бөлімдерінде байқалады. Кейбір лауазымды орындардың бір жыл және одан да көп уақыт бос тұрғаны анықталған. Жалпы бұл сала бойынша 4083 штат бар. Бүгінгі таңда 3700-ге тарта қызметкер еңбек етіп жатыр. Оның 63%-ын жергілікті атқарушы органдардың өкілдері құрайды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі Павлодар облысы бойынша департаментінің басшысы Асхат Ескендіровтың айтуынша, мемлекеттік аппараттағы штаттардың 10%-нан астамы бос. Мұндай статистика соңғы 3 жылда тұрақты сақталып отыр. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметшілердің орташа жасы Павлодар облысында 41.8, жұмыс өтілі бойынша, яғни орташа еңбек өтілі 12.8 жыл құрайды. Яғни 390 қорытындысы бойынша мемлекеттік органдардың бос орындар саны 424 бірлікті, немесе 10.4%-ді құрайды. Алматыда есірткі жарнамасы бар парақша таратқандар ұсталды. Қос күдікті жалақы көлемі 50 мың рубльден басталады және еркін жұмыс кестесі ұсынылады деген хабарландыруды қаланың әр бұрышына жабыстырып жүргенде қолға түсті. 300-ден астам парақшада арнайы QR-код бейнеленген. Оған өткен кезде есірткі құралдарын сату жөніндегі Telegram арнасының сілтемесі шыққан. Бұл туралы еліміздің бас прокуратурасы хабарлады. Қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Күдіктілердің кінәсі расталса, Қылмыстық кодекстің 299-шы бабының бірінші тармағы бойынша 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Елімізде құқық бұзушылықтардың басым бөлігі Алматы, Астана қалалары мен Қарағанды, Алматы, Абай облыстарында жасалған. Мамандар осылай деді. Мәселен, құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында 1260 қылмыс тіркелген. Оның 68%-ы ізін суытпай ашылыпты. Іздеуде жүрген 184 қылмыскер ұсталған. Сондай-ақ 29 мың әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Оның 900-ы солтүстік Қазақстанда анықталған. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы 90 сайын ұйымдастырылады. Азаматтардың жаппай жиналу орындарды зонымен қатар жедел басқару орталығының бейнекамераларының көмегімен бақылау күшейтіледі. Ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалар тексеріледі. Жол қозғалысында қадағалау күшейтіледі. Қараусыз қалған ғимараттар, саяжай аймақтар тексерілуде. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылықтардың мен қылмыстарды болдырмау бойынша барлық қажетті шаралар қабылданады. Ақмола облысының Зеренді ауылында белгісіз біреулер екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арналған ескерткішті бүлдіріп кеткен. Әлеуметтік желіге жарияланған әуесқой бейнежазбада гранит қасбетінің сынғаны және дөрекі сөздер жазылғаны байқалады. Жергілікті тұрғындар кінәлілерді жазалауды талап етіп отыр. Облыстық полиция департаменті бұл іс бойынша сот алды тергеу жұмыстарын бастап кетті. Маңғыстау облысындағы Баутина ауылы жағажайынан 150-ден астам өлі итбалық табылды. Кейбірінің ішкі ағза тіндері демен ағзу тістері зертханалық сараптамаға алынды. Қазір аумақта жергілікті уәкілетті органдар, гидробиология және экология институты бақылау жүргізіп жатыр. Болжам бойынша теңіз сүтқоректілері өткен аптада Каспиде болған күшті дауыл кезінде қырылған. Сонымен қатар кейбір итбалықтар браконьерлік ау құралға оралған күйде табылған деп хабарлайды балық инспекциясы басқармасының өкілдері. Жел теңізден соққанда осы өлген телендердің бәрі жағы лақтап тұрады. Оның ішінде жаңа браконьерский аулардың өлгені бар, денелерінде аудың іздері де бар көбінде. Соған қарағанда сол ана теңізге құрған браконьерский аулардан өлгені шақты деп ойлаймыз. Бірақ енді зерттеу сынама алғаннан кейін белгілі болады неден өлгендігі. Ал волонтерлер асыл тұқымды иттерді құтқаруға кірісті. Хатика фильмінен соң Қазақстанда Жапонның Акита Ину және Сиба Ину тұқымына жататын ит асырайтындар көбейген. Бірақ олар жеткілікті көңіл бөліп дұрыс бақпайды. Оған қоса жағдайды заңсыз ит сататындар қиындатып жіберген. Олардың мақсаты ақша табуғана. Саты жібергеннен кейін ит қалай бағылып жатқанына алаңдамайды. Еріктілер осылай деп дабыл қағып отыр. Шиба Хелп волонтерлық ұйымы иесіз қалған иттерді тауып, арнайы орындарға жеткізеді, емдейді. Вакцинамен чип салады. 4 жылдың ішінде 75 итті жаңа қожайындарына берген асырап алушылармен сауалнама. жүргізеді. Бейне қоңырау арқылы тұрғын үй жағдайын көргеннен кейін ғана итті бағуға береді.
настоящий заводчик. Сату үшін бағатындар итке дұрыстап қарамайды. Оларға көбейтіп ақша тапса болды. Арзанға береміз деп хабарландыру беріп елді қызықтырады. Олар үшін бұл қай асыл тұқымды иттер 30-40 мың, қала берді 50 мың теңге тұрмайды. Кейбір тұрғындар бағасы арзан деп алады, бірақ ары-қарай қарағысы келмей далаға тастап кетеді. Итталарда жауапкершілікті сезіну керек деп ойлаймын. Жастар арасындағы жұмыссыздық пен экстремизм мәселесі Алматыда өтіп жатқан халықаралық форумда талқыланды. Қазақстандағы Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы ұйымдастырған іс-шараға Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан мен Тәжікстанның жастар ұйымдары өкілдері мен сала мамандары қатысты. Жастарды теріс діни ағымнан сақтау үшін саналы тәрбие мен сапалы білім беру маңызды. Ол үшін сауаттандыру ісін белсенді жүргізіп, жастар орталықтарын дамыту керек дейді мамандар. Бұл бағытта Қазақстанның тәжірибесі бар. Мысалы, Мансап кампус атты жаңа платформаны қолданушылар мамандық бойынша жұмыс таңдай алады. Талапта жастарға өз бойындағы қарым қабілетті дамытуға мүмкіндік көп. Стартап жобаларды іске асыруға, кәсіпкерлікпен айналысуға, креативті индустрияға ден қоюға болады. Осы форумда қоғамдағы өзекті мәселелерді талқылап қана қоймай, тәжірибе алмасып, ұсыныстарды қарастырамыз. Қостанай облысы тұрғындарының коммуналдық қызметке берешегі 1 миллиард 667 миллион теңгеден асты. Оның басым бөлігі жылуға тиесілі. Қарызды өндіріп алу үшін жылу энергетикалық компаниясы жаз бойы әкімдік қорғау органдарымен бірге рейд ұйымдастырды. Ескертуге құлақ аспағандарды заң жүзінде мәжбүрледі. Нәтижесінде дебиторлық берешек біршама азайды. Алайда өтелмеген қарыз әлі күнге қомақты. Тек қана облыс орталық тұрғындарының жылуға берешегі 0,5 миллиард теңгеге жуық. Борышкерлер ісі бойынша сот орындаушыларына жіберілген 251 шешімнің осы күнге дейін тек 3-тен 1 ғана орындалған. 1 октября текущего года. Байылғы жылдың 1-ші қазанындағы тұрғындардың коммуналдық қарызы былтырғы кезеңмен салыстырғанда 130 миллион теңгеге көп. Коммуналдық қызметтер үшін берешекті азайту жөніндегі жұмысты жандандыруға жет. Бұл кәсіпорындарға энергия ресурстар үшін есеп айырысуды уақытылы жүргізуге мүмкіндік береді. Жамбыл облысында 24 қоқыс полигоны экологиялық рұқсатсыз жұмыс істегені анықталды. Жалпы аймақта 163 қоқыс тастайтын орын болса, соның 100-ден астамы жыл сайынғы қалдық есебін тапсырмаған. Оған жергілікті билік өкілдерінің де сұрау салмағаны белгілі болды. Табиғатты қорғау прокуратурасы жұмысына салғырт қараған әкімдерді жауапқа тартып, 300 мың теңгеден аса айыппұл салды. Бірақ өңірдегі полигондарда қалдықты сұрыптау мен көлемін есепке алу жолға қойылмаған. Қоқысты өртеп жоятындар да кездеседі. Тексеріс барысында осындай құқық бұзушылыққа жол берген полигон басшылары мен экология департаментінің өкілдері анықталды. Қазіргі таңда 9 тұлға жауаптылыққа тартылды. Оның ішінде аудан әкімінің орынбасарлары мен ауылдық округ әкімдері бар. Экология департаментінің басшылары тәртіп жауапқа тартылды. Жасыл Тараздың қызметкерлерімен арнайы полигонда тәркіленген электрондық темекілерді сол жерде жойып өртеген. Уақыты бойынша қазіргі таңда сол кездерде әкімшілік жауапқа тартылды. Бұл сағатқа ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан және әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.